Демалыс, ойын-сауық және мәдениет саласындағы қызмет құны соңғы бір жылда 17%-ға қымбаттады. Бұл туралы Финпром сараптамалық порталы хабарлады. Былтырғы маусыммен салыстырғанда белсенді демалыс пен спорттық іс-шаралар 17, ал мәдени қызмет бағасы 13,5%-ға артты. Мәселен, балаларға арналған аттракциондар ақысы 23%-ға өсті. Ал мектеп оқушыларына арналған спорттық секцияларға жазылу үшін биыл 15%-ға көбірек төлеу керек. Жаттығу залдарының абонементі 3, бассейн қызметі 16,3, ал музыкалық дәрістер бағасы 8,7%-ға көтерілді. Мәдени нысандар қызметіне тоқталсақ, кинотеатр билетінің құны бір жылда 14, ал театр билеттері 8,4%-ға қымбаттаған. Фотоға түсу қызметі де 12%-ға өскен. Өңірлердің ішінде ойын-сауық құны әсіресе Жетісу, Түркістан және Батыс Қазақстан облыстарында аспандаған. Астана қаласы мен Қостанай, Атырау облыстарында баға 5-7%-ға ғана артты.